Біздің бауырсақтар дайын. Жұп-жұмсақ. Ас болсын. Қайырлы күн баршаларыңызға. Бүгін бауырсақтың рецептімен бөліскім келіп тұр. Ол үшін електен ұнымызды өткізіп аламыз. Сосын аздап тұз саламыз. Сосын азырақ шекер саламыз, тәттілеу болу үшін. Сосын дрожжымызды саламыз. Сосын майонез қосамыз. Қалауларыңыз, сары май қоссаңыздар да, болмаса сүтке илесеңіздер де, әркімнің өз қалауы. Үстіне жылы суымызды құямыз. Енді жұп-жұмсақ қамыр илейміз. Қамыр ашыды. Бетін жауып қоямыз. 10-15 минутқа көтеріліп шығу керек.